Ауылдағы күнкөріс нашарлаған соң жұрт жаппай қалаға көшіп жатыр. Ұлттық экономика министрінің дерегінше 2800-ді елді мекеннің болашағы бұлыңғыр. Қазақстанда жергілікті әкімдіктің рұқсатымен пайдалануға берілген, бірақ іс жүзінде мүлде жұмыс істемейтін инфрақұрылымдар көп. Бұл туралы мәжілістегі үкімет сағатында депутаттар айтты. Ауыл халқының әл-ауқатын жақсарту үшін үкімет не істеп жатыр? Айя Мүтәлі білді. Мәжіліске келген ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров алдымен ауылдардың ахуалы туралы есеп беріп, алдағы 5 жылдық жоспарын баяндады. Алайда министрдің әдемі есебі депутаттардың көңілінен шықпады. Олар Қуантыровты 2 сағат бойы сұрақтың астына алды. Кей сауалдар министрге ұнамай қалған сыңайлы. Егжей-тегжей жобалардың корректировкасын жасауға енді мораторий енгізуге дайын болып тұрсыздар ғой. Оны қарау керек, мен жай сізге айтылмаймын, себебі мен маман емеспін. Мен жерде инфрақұрылым министрінің өкілі бар ғой. Айтсын оларды. Айта берсін. Депутаттар аймақтағы мектеп, аурухана, ауызсу жүйесі мен жол инфрақұрылымдары құжат бойынша пайдалануға берілгенін, алайда кейбірі тіпті салынбағанын айтып сын қалды. Елді мекендерді дамытуға арналған ұлттық жобаларда аяқсыз қалған дейді. Сондықтан ауыл партиясы бағдарламаны іске асыра алмаған әкімдерді жауапқа тартуды ұсынды. Алдағы уақытта егер осы стандарттар атқарылмайтын болса белгілі бір мерзім ішінде, онда әкімдер тікелей жұмыстан босатылуы тиіс. Міне осы күнге дейін талай мәселелер айтылды, бірақ ешкім ешқашанда жұмыстан кетпеген. Елімізде 3000-ға жуық ауыл жойылып кетудің алдында тұр. Оларда бас аяғы 700 мыңдай адам тұрады. Халық елді мекеннің ахуалы нашарлаған соң жаппай қалаға қарай көшіп жатыр деген министр жауапкершілікті жергілікті әкімдіктерге ысыра салды. Бөлек бір бағдарлама керек болатын. Әйтпесе барлық қаражаттар оған жетпейді. Әрине, ол облыстық әкімдіктердің жауапкершілігі болу керек. Неге осы мәселелерді көтермейді, мысалы, республикалық деңгейде немесе өз деңгейде шешпейді? Олардың да жауапкершілігі болу керек. Мемлекеттің саясатын өзгерту керек жөні. Жақсы, жақсы. Онымен келісемін мысалы. Қызу талқыға түскен ауыл аймақтың жай күйінен бөлек депутат Ренат Саитов ұшаққа домбыра алып кіре алмаған өнерпаздардың мәселесін көтерді. Әуе компанияларыңызға дұғай-дұғай сәлем айтыңыз. Кімдікі болса да, қалай болса да шешіп беріңіздер. Қазақтың өзі саусаққа толмастай бір 4-5 аспабы бар ұлттық. Сол аспаптар самолетке кіруге рұқсат алсын. Егер ала алмайды екен, онда Алматының Астананың әуежайына жоқ дегенде 1000 домбырашыдан қойықпай, бадай күйін айтып жалынып сұрайық, егер сіздердің қолдарыңыздан келмесе. Үкімет сағатында шекараға жақын ауылдарға төнген қауіп туралы да айтылды. Депутат Ерлан Саиров Шығыс Қазақстан облысындағы шет ауылдарда Қытайдың ұялы операторы, солтүстікте Ресейдің, ал оңтүстікте Өзбекстанның ұялы байланысы іске қосылатын, бұдан ұлттық қауіпсіздігімізге қатер төнуі мүмкін екенін айтты. Ал цифрлық даму министрлігі бұл мәселе алдағы 5 жылда шешіледі деп сендіріп отыр. Айя Мүтәлі, Советхан Жағиев, Бақтияр Омар, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.